Қазақстан Үнді шекарасына дейін мұнай құбырын салуды қарастырып жатыр. Құбыр оңтүстік Қазақстан облысынан Өзбекстан, Түркменстан, Ауғанстан, Пәкістан елдері арқылы өтіп Үндістанға жетеді. Бұл жоба туралы алғашқы келіссөздер биылғы жылдың наурыз айында Қазақстан Республикасы сыртқы істер министрі Ерлан Ыдырысовтың оның үнділік әріптесі Салман Хуршидпен кездесу барысында талқыланды. Бірақ ол кезде құбыр арқылы мұнай не газдың жіберетіндігі нақтыланбаған еді. Үндістандағы Қазақстан елшілігінің соңғы мәлімдемесіне сай, Астана Үнді бағытындағы құбыр арқылы қара алтынын жіберетін болды. Сарапшылардың пікірінше, Қазақстан мен Үнді елінің арасындағы мұнай құбыры бойынша байланыстың болмауы келелі мәселелерге жолықтырушы еді. Бұл жағдайды мысалы Қашағандағы ConocoPhillips акциясын үндіге емес, Қытайға бергенімізден айқын байқауға болады. Яғни осы жолғы келісімдердің жүргізілуі Үнді еліне бетбұрыс деп айтуға болады. Қазақстан қор биржасы биржалық кеңесінің шешімімен бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қоры 2013 жылдың 29 қарашасынан бастап КСЭ қор нарығы мүшелігінен шығарылды. Бұл бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қоры акционерлік қоғамы КСЭ мүшесі еместігін және биржада қандай да бір құралдарды сатуға құқы жоқ дегенді білдіреді. Естеріңізге сала кетейік, бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қоры осы жылы құрылды. Қазақстандағы барлық зейнетақы қорларын біріктіру 2014 жылы аяқталады деп жоспарлануда. Қазақстан инвестиция тарту жағынан әлем елдерінің ішінде алғашқы 20-лыққа кірді. Бұл туралы Казнекс Инвест Экспорт және Инвестициялар ұлттық агенттігі хабарлады. Алғашқы үштікте АқШ, Қытай және Гонконг. Агенттіктің хабарлауынша 2013 жылдың алғашқы жартыжылдығында Қазақстанға 1,16 миллиард доллар шетел инвестициясы тартылған. Және 2012 жылы тікелей инвестицияның жалпы түсімі Қазақстанда рекордтық көрсеткішке жетті. 28,8 миллиард доллар. Бүгінгі күні инвестиция металлургия өндірісіне, металл өнімдерін өндіруге 16% ұлғайып, 1,13 миллиард доллар болды. Азық-түлік өнімдері мен сусындар және темекі өнімдерінің өндірісіне 234 миллион доллар инвестиция құйылды. Агенттіктің айтуынша, әлем алпауыттарының инвестициясын Қазақстанға тартуға танымал режиссер Тимур Бекмамбетовтің үлесі мол болды. Оның компаниясы дайындаған имидждік видеоролик әйгілі CNN, Euronews, Bloomberg арналарынан көрсетілді.